Қайырлы күн, балалар. Сауат ашу сабағымызды бастаймыз. Балалар, міне біз бүгін осы сауат ашу сабағының соңына да келіп жеттік. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы нәтиже сабақ. Мен не үйрендім? Балалар, бүгінгі сабағымыздың мақсаты мәтінде автордың кім не туралы айтқысы келетінін түсіну, мұғалімнің көмегімен оқыған мәтіннің тақырыбын, басын, ортасын анықтау, заттың атын, санын, сынын білдіретін, қимылын білдіретін сөздерді ажырату және орынды қолдану. Мәтіннің мазмұнын тақырыбы немесе оның иллюстрациясы бойынша болжау екен, балалар. Ендеше, балалар, оқулығымыздың 106-шы бетін ашайық. Бірінші жаттығуға назар аударайық. Балалар, мына жұмбақтың шешуін табуымыз қажет, және жұмбақ шешуіндегі сөз туралы ақпаратты дереккөзден іздеп табуымыз қажет екен, балалар. Кәнекей, мен сендерге жұмбақтың шешуін табуға уақыт берейін. Жақсы, қане тексеріп көрейік. Бірінші жаттығуда қандай жұмбақ берілген еді бізге? Теңбіл шұбар терісі, шөлдегі аңның ірісі, жанында жолы бар, жонында жолы бар, бұл қандай жануар дейді. Демек, бұл жануар керік деген жануар екен, е? Балалар, біз керік деген сөзді түсінбей қалуымыз мүмкін. Бірақ біз оны дереккөздерден ақпарат алғанымызда оның жираф екенін білдік, балалар. Демек, керік дегеніміз жұп сияқты күйіс қайтаратын жануардың бір тұқымдасы екен. Керік денесінің ұзындығы 2 метрден асады екен. Шоқтығына дейінгі биіктігі 3 метрдей, басының төбесіне дейін 5-6 метрдей болады екен. Еті тағам, терісін түрлі бұйым жасауға пайдаланады екен. Балалар, сендерді бірінші жаттығуды дәл осылай таптыңдар ма? Егер дәл осылай тапқан болсаңдар, өте жақсы орындадыңдар, жарайсыңдар. Ендеше келесі екінші жаттығуға назар аударайық. Келесі екінші жаттығуды орындау үшін біз қосымша дәптерімізді аламыз. Қосымша дәптерімізге мына берілген сөйлемді көшіріп жазып, заттың сынын білдіретін сөздерді табуымыз қажет екен. Яғни, міне төменде екінші жаттығуда берілген сөз, ол айбатты, қайратты палуан дейді. Ал балалар, мен сендерге сөйлемді көшіріп жазып, заттың сынын білдіретін сөздерді табуға уақыт берейін. Жақсы, балалар. Сөйлемді көшіріп жазып, заттың сынын білдіретін сөздерді тапқан болсаңдар, мен сендерді тексеріп көрейін. Демек, ол заттың сынын білдіретін сөздерге қандай сұрақтар қойылатын еді? Заттың сынын білдіретін сөздерге қандай, қай деген сұрақтар қойылатын еді? Демек, біз сол арқылы заттың сынын білдіретін сөздерді табады екенбіз. Бұл жерде заттың сынын білдіретін сөздер айбатты, қайратты деген сөздер екен. Оларға қандай сұрақтар қойылады? Яғни, қандай деген сұрақтар қойылады екен, балалар? Демек, ол қандай палуан? Ол айбатты, қайратты палуан. Балалар, сендерді дәл осылай таптыңдар ма? Егер дәл осылай тауып, заттың сынын білдіретін сөзді тауып, көшіріп жазған болсаңдар, өте дұрыс орындадыңдар, жарайсыңдар. Ендеше, үшінші жаттығуға назар аударайық. Балалар, сұрақтардың орнына қажетті сөздерді тауып, бір-бірлерімізді тексереді екенбіз. Ал ендеше, мен сендерге бұл тапсырманы орындауға уақыт берейін. Балалар, біздерде яғни кім, кімдер, не, нелер, қандай, қанша, кімім, несі деген сұрақтар берілген еді. Осы сұрақтардың орнына қажетті сөздерді тауып алуымыз қажет екен. Ал енді тексеріп көрейікші. Кім Айгүл, кімдер балалар, не кітап, нелер кітаптар, қандай қызық, қанша 10, кімім атам, несі қолғабы. Яғни балалар,
сендерде дәл осыған ұқсатып жазған болсаңдар, өте дұрыс орындадыңдар. Жарайсыңдар, балалар. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Яғни, 4-ші жаттығу. Мұзафар Әлімбайдың өлеңін түсініп оқуымыз қажет. Және бұл жердегі сұрақтарға жауап береміз. Өлең не туралы? Жаз мезгілі саған несімен ұнайды? Және өлеңнен заттың сынын білдіретін сөздерді табуымыз қажет екен. Яғни өлең қандай өлең екен? Бірінші түсініп оқып көрейік. Асқар тау, ну орман, айдың көл, асыл кен көк егін самал жел, жарқын жаз шақыруда қол бұлғап, балдырған бізге кел дейді балалар. Өлең өте тамаша екен, ендеше сендерді тағы бір рет өлеңді түсініп оқып, сұрақтарға жауап берулеріңе уақыт берейін. Ал қанекей балалар, егер өлеңді түсініп оқып, сұрақтарға жауап тапқан болсаңдар, және өлеңнен заттың сынын білдіретін сөздерді тапқан болсаңдар, тексеріп көрейік. Ол жерде, яғни заттың айтып өткенде, заттың сынын білдіретін сөздерге қандай, қай деген сұрақтар қойылады. Демек, бұл жерде асқар, ну, айдын, асыл, көк, самал, жарқын деген сөздер бұлар заттың сынын білдіретін сөздер екен, балалар. Келесі. Енді сұрақтарға жауап беріп көрейік. Өлең не туралы екен, балалар? Өлең жаз мезгілі туралы екен, балалар? Жаз мезгілі саған несімен ұнайды? Әрине, жаз мезгілінде табиғат өте әдемі болады. Жеміс жидектер, көкөністердің барлығы піседі, және демалысқа шығамыз. Ыстық күннің астында шомыламыз, балалар? Солай ма, балалар? Егер сендерді дәл осылай жазған болсаңдар, сабақты өте дұрыс орындадыңдар. Жарайсыңдар. Ендеше келесі 5-ші жаттығуға назарымызды аударайық. Балалар, бізде кесте берілген екен. Осы кестеге тиісті сөздерді толтырады екенбіз, балалар. Бірінші бізде заттың атын білдіретін сөздерді жазады екенбіз. Екіншінде заттың қимылын білдіретін сөздерді жазады екенбіз. Үшіншінде заттың сынын білдіретін сөздерді. Төртінші кестеге заттың санын білдіретін сөздерді жазады екенбіз. Әрине, балалар, біз бұл сөздерді көшіріп жазу үшін, тауып, яғни тиісті сөздерді табып жазу үшін, біз бұлардың қандай сұрақтарға жауап беретінін, қандай сұрақтар қойылатынын білуіміз қажет. Барлығымыз білеміз, заттың атын білдіретін сөздерге кім, кімдер, не, нелер деген сұрақтар қойылады. Заттың қимылын білдіретін сөздерге, яғни не істеді, не қылды деген сияқты сұрақтар қойылады. Ал заттың сынын білдіретін сөздерге қандай, қай деген сұрақтар. Заттың санын білдіретін сөздерге қанша, неше, нешінші деген сұрақтар қойылатын еді. Енді міне осы сұрақтары естеріңе түсірген болсаңдар, тиісті сөздерді тауып көшіруге мен сендерге уақыт беремін. Ал қанекей балалар, кестені тиісті сөздермен толтырған болсаңдар, тексеріп көрейік. Демек, заттың атын білдіретін сөздер олар тау, орман, көл, орындық, парта, дәптер, қалам, кітап. Ал заттың қимылын білдіретін сөздер болса, олар тұрады, шығады, соқты, жүрді, кетті, келді, ойнады, тепті. Ал заттың сынын білдіретін сөздер олар көк, жасыл, қызыл, тәтті, ащы, биік, әдемі, сұлу. Заттың санын білдіретін сөздер олар 3, 5, 11, 20, 16, 8, 56, 15 деген сөздер екен. Балалар, сендерді кестені осындай тиісті сөздермен дәл осылай толтырдыңдар ма? Егер сендер дәл осылай кестені толтырған болсаңдар, өте дұрыс орындадыңдар. Жарайсыңдар, балалар. Келесі 6-шы жаттығуға назар аударамыз. Балалар, енді тағы да қосымша дәптерімізді алып, 6-шы жаттығуды орындаймыз. Яғни, жұмбақты көшіріп жазамыз, және шешуін табуымыз қажет. Тауып болғаннан кейін заттың қимылын білдіретін сөздерді табуымыз қажет екен. Ал ендеше балалар, мен сендерге қазір жұмбақтың көшіріп жазып,
яғни көркем, сауатты көшіріп жазып, оның шешуін тауып, және заттың қимылын білдіретін сөздерді табуға мен сендерге уақыт беремін. Ал қанекей балалар, бұл 6-шы жаттығу оқулығымыздың 108-ші бетінде орналасқан еді. Жақсы, енді мен сендерді жұмбақты сауатты көркем көшіріп жазып болған болсаңдар, және шешуін тауып, заттың қимылын білдіретін сөздерді тапқан болсаңдар, мен сендерді тексеріп көрейін. Қанекей, бұл жерде заттың қимылын білдіретін сөздер, олар жаяды, созады, қонады деген сөздер екен, е? Жарайсыңдар. Ал енді шешуі болса, оның киізі екен, е? Балалар, сендер дәл осылай таптыңдар ма? Егер сендерді дәл осылай тауып, заттың қимылын білдіретін сөздерді және шешуін дәл осылай тапқан болсаңдар, өте дұрыс орындадыңдар. Жарайсыңдар, балалар. Ендеше келесі жаттығуға назар аударайық. Балалар, 7-ші жаттығу. Балапан неге ауырды? Суреттің көмегімен сұрақтың жауабын айтып көр дейді. Яғни бізде екінші тағы суретіміз бар. Міне мына жерде балапан не істеп жүр? Балапан жаңбыр жауып жатқанда ол неде жүрді? Далада жүрді, е? Ал енді келесі суретке назар аударсақ, не көріп тұрсыңдар, балалар? Балапан ауырып қалған, е? Демек, енді осы суреттердің мазмұны бойынша мәтін құрастырып жазуымыз қажет. Яғни мәтінді балапан анасын тыңдамады деген сөзбен бастауымыз қажет екен. Ал қанекей, мен сендерге суреттің мазмұнына қарай отырып, мәтін құрап жазуларыңа уақыт берейін. Жақсы, балалар. Ендеше тексеріп көрейін. Біз келіскендей мәтінді балапан анасын тыңдамады деген сөйлеммен бастауымыз керек. Балапан анасын тыңдамады. Ол жауынның астында көп жүрді. Жаңбырдың суымен ойнады. Балапан ауырып қалды. Балапанға анасы қарады. Балалар, сендер мәтінді дәл осылай құрап жаздыңдар ма? Егер сендер дәл осылай құрап жазған болсаңдар, өте дұрыс орындадыңдар. Жарайсыңдар, балалар. Енді келесі 8-ші жаттығуға қараймыз. Балалар, 8-ші жаттығуда жазғы демалысыңды қалай өткізгенің жайлы әңгімелеуіміз қажет. Онда міне төмендегі мәтінге назар аударайық. Алда жазғы демалыс. Ата-анаң шетелде демаламыз деп отыр. Бірақ сен ауылдағы ата-әжеңе демалыста келемін деп айтып қойдың. Ата-әжеңді, әке-шешеңді ренжітіп алмау үшін қандай шешімге келесің? Жақсы, мен сендерді бұны жеке жазып жіберулеріңді сұраймын, яғни әңгімелеп берулеріңді сұраймын. Ендеше келесі 9-шы тапсырмаға өтеміз, балалар. Келесі 9-шы жаттығу. Балалардың міне қараймыз, қолдарында шарларда, яғни міне қолдарында шар бар, міне осы шарларда жасырынған сөздер бар екен. Егер сен осы сөздерді табатын болсаң, сен қатты қуанасың, балалар. Қанекей, ойланып көрейікші. Мына жерде Д, Л, М, А, Е, С деген әріптер бар екен. Демек, осыларды шарды дұрыстап қойсақ, біз жасырынған сөз табады екенбіз. Және біз қатты қуанады екенбіз. Ойланып болған болсаңдар, айта қойыңдар. Жарайсыңдар. Демалыс деген сөз екен, балалар. Шарларда жасырынған сөз ол демалыс деген сөз екен, балалар. Демек, Мерей не дейді сендерді? Алда сені қызықты күндер күтіп тұр дейді. Ал Әли болса, балалар, тек қызық қуа бермей, кітап оқуды да ұмытпаңдар дейді, балалар. Балалар, енді біз сабағымызды бекітейік. Балалар, біз бүгін мәтінде автордың кім, не туралы айтысы келетінін түсіндік. Мұғалімнің көмегімен оқыған мәтіннің тақырыбын, басын, ортасын анықтадық. Заттың атын, санын, сынын білдіретін сөздерді ажыраттық және оларды орынды қолдандық.
мәтіннің мазмұнын, тақырыбын немесе оның иллюстрациясы бойынша болжап үйрендік, иә балалар? Өте жақсы, жарайсыңдар. Балалар, ендеше біз өзімізді бағалау бағдаршамы арқылы бағалап жіберейік. Егер сендер түсіндім деп отырған болсаңдар, жасыл түспен, ал түсінген сияқтымын дейтін болсаңдар, сары түспен, мүлдем түсінбедім дейтін болсаңдар, қызыл түспен дәптеріміздің бұрышын бояймыз. Балалар, бірінші біз түсінген сияқтымын, мүлдем түсінбедім деп отырған болсаңдар, онда сабақты басынан бастап қайтадан көріп шығуларың керек. Және де түсінбей жатсаңдар, мұғалімнен жауап алсаңдар болады. Мен әрине сендердің барлықтарыңды түсіндім деп, жасыл түспен бояйтындарыңа сенімдімін. Ал құрметті менің балақайларым, міне осымен сауат ашу пәнін аяқтап тастадық. Алда сендерді 3 ай жазғы демалыс күтіп тұр. Жазғы демалысты қызықты өткізулеріңе тілектеспін. Бірақ қызық қуа бермей, кітап оқуды да ұмытпаңдар. Қыркүйек айында кездескенше сау болыңдар балалар.